Би өнер мектебінің құрылтайшысы әрі жетекшісі Елена Кимнің айтуынша, бұл күндері дайындық жұмыстары пысықталып, концерттік номерлер жасақталуда. Мектептің 25 жылдық мерейтойына бұрынғы шәкірттері, ата-аналар, өнер сүйер қауым және осы салаға қатысы барлар шақырту алып, ұмытылмас кештің куәгері болмақ. Мы отмечаем вот такой вот юбилей. Для нас это очень большой праздник. Бала кезден бері бимен айналысып, болашақта өзімнің жеке би мектебін ашқым келіп, бүгін, міне, сол арманға жеттім. Құдайға тәубе етемін осы күнге жеткеніме. Әрине, мектебіміз талай қиындықтардан өтті. Дайындалатын орнымыз талаптарға сай келмейтін. Дегенмен жұбайымның, оқушыларымның ата-аналарының, сондай-ақ ірі өндіріс орындарының демеушілігімен жаттығу алаңымызды заман талабына сай етіп жабдықтап, сақадай сай еттік. Осы шағын ғана жерде еліміздің бірнеше жеңімпазы өздерінің өнер жолындағы алғашқы қадамдарын бастаған болатын. Олардың әрқайсысы менің жүрегімде мәңгі сақтаулы. Мен олардың ешқайсысын ұмытпаймын. Сондықтан, құрметті қала тұрғындары және қонақтары, сіздерді 22 сәуір күні сағат 16:00-де өтетін салтанатты кешімізге шақырамыз. Хорошим людям, которые.